Жыл сайын Қазақстанда Наурыз айының алғашқы күні алғыс айту мерекесі тойланады. Бұл күннің мән-мағынасы ерекше. Әр адам өзі құрмет көрсеткісі келетін жанға шынайы лебізін білдіре алады. Балабақшада мерекеге арналған жылылыққа толы шара өтті. Бірінші Наурыз алғыс айту күні. Бұл күн барша жұрттың бір-біріне мейірім, достық, махаббат танытатын мерекесі. Әсіресе баланы кішкентай кезінен осындай ізгі қасиеттерге тәрбиелеген жөн. Себебі көркем мінез адам бойындағы ең құнды қасиет. Мейірімділік, қайырымдылық, жақсылық жасау адам бойындағы ұлы қасиеттер. Осы ізгілікті балалардың бойына сіңіруде мектепке дейінгі тәрбие мекемелерінің алар орны ерекше. Балабақша мамандары бүлдіршіндердің жақсы тұлға болып қалыптасуына өз үлестерін қосуда. Осынау айтулы күнде балалар бір-біріне ата-аналарына деген алғыстарын білдіріп жатты. Мені өмірге әкелген үшін деп анасына, атасына, барлық осы тіршілікте болып жатқан әрбір нәрсеге, суға, тіршілікке, күнге де үлкен алғыстарын айтып жатыр. Яғни достарына қасымда болған үшін деп көптен көп өзінің мейірімді әдемі сөздерін айтып, яғни өздерінің сыйлықтарын да әкеп жатады балалар. Яғни осы алғыс айту күні қазірде адамды қамқорлыққа, яғни кішіпейілділікке, жан-жақты тәрбиелеп жатыр. Бүлдіршіндердің аналарына деген алғыстары шексіз. Түн ұйқысын төрт бөліп өсіріп, аял алақандарымен мәпелеген абзал жандарға өздерінің ыстық сезімдерін өлең арқылы жеткізді. Ана жерге жылағанды жұбатқан, адам өлді жарылғанда бұлақтым. Орған болу баймаласа президентім тәңірдің амандығын сұраған. Ана ғана шынығылған жанында, ана берге жүректерге жанында. Алғыс күніне арналған шарада өнерлерін көрсетіп, аналарына әнді арнады. Бұл тек ризашылық күні ғана емес, тағылымға, мән-мағынаға толы мереке болмақ. Сондықтан айтулы күнде жақындарымызға алғыс айтуды ұмытпайық. Білім саласына зор үлес қосқан ұстаздарымызға, ата-аналарымызға және кішкентай бүлдіршіндерімізге мың алғыс! Жұлдызай Маратқызы, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.